Қайырлы күн, құрметті оқушылар! Есімім Дәурен Төлбасы, математика пәні мұғалімі. Каналыма қош келдіңіздер. Бүгінгі өтетін тақырымыз бұл жоғарғы дәрежелер теңдеулерді горне схемасы арқылы шығару. Осы уақытқа дейінгі шығарылған теңдеулердің барлығы бұлардың өздерінің бір әдістері болды. Ал кейбір есептер бар, оны ешқандай әдістермен шығара алмаймыз. Яғни оны жаңа айнымалы да енгізе алмаймыз, оны би квадратқа да айналдыра алмаймыз. Ондай теңдеулерді біз горнер схемасы арқылы шығаратын боламыз, яғни бұл 10-шы сыныптағы осындай бір теорема бар. Осы теорема арқылы біз есептерімізді шығарамыз. Егер бүгінгі сабағымызға дайын болсақ, онда сабағымызды бастаймыз, кеттік. Сонымен оқушылар, горнер схемасы дегеніміз не? Сонымен бір танысып өтейік. Жалпы бізге осындай бір теңдеу берілген, осы теңдеуді біз не істеуіміз керек, шығаруымыз керек, я көріп тұрған теңдеуімізді шығаруымыз керек. Бұл үшін әрине бізге әдіс керек, ол бізде горнер схема әдісі. Ең бірінші оқушылар, мына әріпі жоқ санның біз бөлгіштерін жазамыз. Мына жерге қарасаңдар, 5x куб, 19x квадрат, минус 5x деп тұр, және ең соңында сан тұр. Ең бірінші, бұл ең соңында, яғни бос тұрған бос мүшенің бөлгіштерін жазу. Яғни 4-тің бөлгіштерін жазуды бастайым. 4 неге бөлінеді? 4-тің бөлгіштері 1, 2, 4. 4-ті 1-ге, 2-ке 4-ке бір алам, және осылардың теріс сандарында жазам, яғни минус 1-ге, минус 2-ке, және минус 4-ке бөлет. Жақсы, осы жазылған 6 сан осы теңдеудің біреуінің түбірі болып табылады, яғни осылардың біреуі уже шешімі. Енді мен оны қалай анықтаймын, горнер схемасы арқылы анықтаймын. Ол горнер схемасын жазу үшін оқушылар, мына ең үлкен дәрежені қараймын, бұл x-тің кубы, соның алдындағы коэффициентті бастаймын, 5. Одан кейін барып x-тің кубынан кейін x-тің квадратын жазамыз, ол бізде минус 19. Одан кейін барып x-тің коэффициентін жазамыз, ол бізде минус 5, және ең соңғы бос мүшенің мәнін жазамыз 4. Одан кейін былайынан сызып қоямыз. Осы жерге дейін 2 біз не жасадық? Қадам жасадық. Бірінші қадам ол, біз ең соңғы тұрған санның бөлгіштерін жазып алдық. Екінші қадам берілген көп мүшенің коэффициенттерін жазып шықтық. Енді үшінші қадамға кірсеміз. Үшінші қадам оқшар былай. Мына жердегі кез келген бір санды таңдап аламыз. Мысалы, 1-ді таңдап алдым, мұнда қоям. Енді мен келесі әдістерді жасаймын. Оқшар, мұқият болайық. Ең бірінші, мына 5 деген санды көріп тұрмыз, 5 соны осылай өз-өзіне жазылады. Яғни 5 болса, соны былай түсіріп жазамыз. Яғни 5 түседі. Келесі қадам ол 1-ді 5-ке көбейтеміз. Не істейміз? 1-ді 5-ке көбейтеміз. Мұнда азайту 19 десе, 19-ды азайтамыз. Енді 5-тен 19 азайтамыз, минус 14. Мұнда минус 14 деп жазамыз. Келесі оқшар, енді 1-ді 5-ке көбейтпейміз, 1-ді мына минус 14-ке көбейтеміз. Я, не істейміз? 1-ді минус 14-ке көбейтеміз да, и мына жақтағы 5-ті азайтамыз, яғни минус 5 деп тұрса, 5-ті азайтамыз, сонда бұл бізде минус 19-ды береді. Яғни 1-ді минус 14-ке көбейтсек, минус 14, одан 5-ті азайтсақ, минус 30, 19. Нәтижені минус 5-тің астына жазамыз. Енді келесі қадам оқшар, 1-ді енді минус 19-ға көбейтеміз. Одан кейін барып, мына жерде 4-тің өзі тұр, яғни бұл 4 қосылады деген сөз, яғни 4-ті қосамыз. Сонда бұл минус 15 болды, нәтижені мұнда жазамыз. Оқшар, мына жердегі 1 деген бұл бізде түбірі емес. Неге? Өйткені 1-ді қойғанда мына ең соңғы шыққан сан минус 15 емес 0 болу керек еді. Егер осы жер 0 болған кезде 1 деген шешімі болатын еді, сондықтан бұл есептің қазіргі шешімі 1 емес. Егер 1 болмаса, біз былайынан сызып тастаймыз. Яғни бұл қатар бізде жатпайды. Енді келесі әдістікке кірсеміз, минус 1-ді қоямын. Әне оқшылар осылайынан қойып отырамыз, е? Бірінші тұрған сан не істейді? Өзі түседі. Есімізде ғой? Дұрыс, өзі түседі. Келесі қадам қандай? Минус 1-ді 5-ке көбейтемін. Минус 1-ді 5-ке көбейтемін. Неше болады? Минус 1-ді 5-ке көбейтемін. Сосын барып не істеймін? Жоғарда тұрған сан азайту 19 деп тұр. 19-ды азайтамын. Бұл менде минус 24-ті береді. Мұнда минус 24 деп жазамын. Келесі қадам, минус 1-ді минус 24-ке көбейтемін. Я, былай көбейттім, келесінде минус 24-ке көбейтемін. Минус 1-ді минус 24-ке көбейтемін, сосын 5-ті азайтамын. 2 минус плюс болады, 24-тен 5-ті азайтамын, 19. Нәтижені мұнда жазамын.
Енді минус 1-ді 19-ға көбейтемін, сөйтіп оған 4 тоғасам, яғни бұл минус 15 болады. Мына жердегі нәтижені мен тағы да алмадым, я? Сондықтан бұл да бізде оқшар шешім болып табылмайды. Яғни бұны да біз не істейміз? Сызып тастаймыз. Минус 1-де болмайды. Келесі оқшар 2-ні көрейік. Енді 2. Так, бірінші сан оқшар өзі түседі. Яғни 5 деп тұрма, бірінші сан өзі түседі. Келесі не істейміз? 2-ні 5-ке көбейтеміз. Қанша болады? 10. 10-нан азайтамыз 19-ді минус 9. Келесі 2-ні минус 9 көбейтеміз. Минус 18. Одан 5-ті азайтамыз минус 23. Енді 2-ні минус 23-ке көбейтеміз. Минус 46. Оған 4 тоссақ минус 42. Яғни бұл да бізде болмайды екен. Так, бізде тексеретін минус 2. 3 ақсан қалды. Кеттік минус 2-ні тексерейік. Так, минус 2-ні тексереміз оқшар, 5 жазамыз. Так, минус 2-ні 5-ке көбейте минус 10, азайтамын 19-ді минус 29. Енді минус 2-ні 29-ға көбейтем 58, одан 5-ті азайтамын 53. Бұл да тоже болмайды, себебі келесі қадамда бұның шешімін болмайтынын көріп тұрмын. Так, мынаны аламыз да төмен қарай түсіреміз. Ой. Так, осылайынан аламыз да, төмен қарай түсіреміз. Так, енді оқшар келесі қадамға тоқталайық. Бұл бізде келесі қадам, бұл бізде 4, я? Кеттік 4-пен жұмыс істеп көрейік. Бірінші сан өзі түседі. 4-ті 5-ке көбейтем 20, 20-дан 19 азайтам 1. 4-ті 1-ге көбейтем 4, одан 5-ті азайтам минус 1. 4-ті минус 1-ге көбейтем минус 4, оған 4-ті қоссам 0 болды. Яғни неге жеттік? 0 деген нәтижеге жеттік. Сонда оқшар, мына 4 дегеніміз бізде не болды? Бір шешімі пайда болды, қоршап қоямыз. X тең 4. Яғни оқшар, мынаның арасындағы бір сан бар екен, ол 4. 4 деген сан бұл есептің шешімі болады. Енді қалған шешімдерін қалай табамыз? Енді 0 болған кезде 0-ден кейінгі мынау бізде бос мүше болады, яғни b деп жазамыз минус 1-нің астына, одан кейін барып мынаның астына x деп жазамыз, және одан кейін барып x квадрат деп жазамыз. Келесі қадам енді былай жасаймыз. Мынау бізде 5x квадрат болады, жақсы? Мынау x квадраттың коэффициенті болады да, 5x квадрат қосу 1x. Және мынау бос мүше деген сөз, бұл жайғана минус 1 деген білдіреді, тең 0 дейміз. Жақсы? Яғни 5x квадрат қосылған 1x азайту 1. Мына жерде ешқандай x жоқ, сондықтан бұл жерде бос мүше, тең 0. Ары қарай бұны дискриминантпен шешеміз. A тең 5, V тең 1, C тең минус 1. Дискриминант бұл 1-дің квадраты 4 көбейту 5 көбейту минус 1. 2 минус плюс болады, сонда 4, 5, 1-ді көбейтсек 20, 1 болды. Енді ары қарай x 1, 2-ні табамыз, оның формуласы минус 1, плюс минус түбірасты 21 бөлінген 2. Сонда біздің есептің шешімі, минус 1 қосылған түбірасты 21 бөлімінде 2, немесе минус 1 минус түбірасты 21 бөлімінде 2 деп оқшар осылай аяқталады. Сонда оқшар біз қанша түбір таптық? 3 түбір таптық. Мынау біздің бірінші түбіріміз. Мына біздің екінші түбіріміз, және мына біздің үшінші түбіріміз. Яғни оқшар, мына есептің үш түбірі бар екен. Жалпы қарап тұрса, координат схемасы қиын емес. Яғни біз ең бірінші, ең соңғы тұрған санның бөлгіштерін жазбаламыз, одан кейін екінші коэффициенттерін жазбаламыз, келесі үшінші қадамда біз мына операцияларды жасаймыз. Осы кезде қарандар 1, 2, 3, 4 қадам болмады, және 5-ші қадам болды. Ал егер де бұны біз ұқшамдайтын болсақ, біздің нереальным уақытымыз кетеді. Ал лучше осы Горния схемасын қолдану. Бұл мысал түсінікті болса, дәй сонда екінші мысалға көшейік. Екінші мысалда дәй солай жасаймыз, 9-ды көріп тұрмыз, оның бөлгіштері 9 1-ге бөлінеді, 3-ге бөлінеді, 9-ға бөлінеді, және минус 1, минус 3, минус 9 деп жазшамыз. Келесі, x кубтың алдында сан жоқ, мұнда 1 бар. Болай болса, бастаймыз коэффициенті. X куб 1, x квадрат минус 4. Қарандыр оқшар, x кубтың коэффициентін жазым, x квадраттың коэффициентін жазым, келесі x-тің коэффициентін жазым керек. Бірақ, мұна жерде x жоқ. Олай болса, ол жерге 0 деп кетеміз. Және келесі, ең соңында бос мүше 9-а тең.
Аргаре ушар, сансолисм блайсзамс, сансолисм депмо блайсз, коямзда, ушар на растам, брюн тандайк. Мусало, обязательно бердень и мес, мусало, штинти тандасах поат. Мен бердень шталден, бердень тургансан, вызовет келесе. Шты бірге көбейтіп, төртті азайтамыз, я? Шке бірді көбейтіп, төртті азайтамыз. Бұл минус бірді береді. Енді шты минус бірге көбейтіп, шты минус бірге көбейтіп, нолды қосамыз. Неше береді? Минус шты береді. Келес енді шты минус шке көбейтіп, оған тоғызды қосамыз. Так, минус тоғызға тоғыз осақ, ноль болды. О, оқшар, бірден шешім тауып алдым. Бұның шешімі бірінші түбірі неге тең екен? Шке тең екен. Жаз қоям, x тең 3. Енді арғаре қалай жылғастырамыз. Олай болса, 0-ден кейінгі нау b, яғни бос мүше x және x квадрат деп жазамыз. Келесі, x квадраттың коэффициенті 1, жоғардағы тұрған сан коэффициенті болады, яғни x квадрат. Азайтылған, мұна бізде минус 1x, я? Одан кейін барып, азайту 3 тең 0. Олай болса, a тең 1, v тең минус 1, c тең минус 3. Дискриминантқа саламыз. Минус 1-дің квадраты, минус 4 көбейту, 1 көбейту, минус 3. 2 минус плюс болды. Келесі оқшар, минус 1-дің квадраты өз-өзін жойып береді. Мына жерде 4 бір үшті көбейтсек, 12. Сонда қанша болады? 13. Ары қарай, x1, 2-нің шешімі, минус v, плюс минус түбірасты 13, бөлімінде 2. Осы жерден бізде 2 шешім шығады. Біреуі 1 қосылған түбірасты 13, бөлімінде 2. Екінші 1 минус түбірасты 13, бөлімінде 2. Сонымен оқшар, бұлының 3 шешімі бар екен. Мына біздегі 1-ші түбір, мына біздегі 2-ші түбір, және мына оқшар 3-ші түбір. Деп, осылайынан 3 түрлі түбірін табады екеміз. Так, оқшар, енді келесі есепті көрейік. Бұл есепте бізде 4-ші дәрежелі есеп берілген екен, бұны дәл солай жасаймыз. Ең бірінші, бірдің бөлгіштерін аламыз, бұл 1 және минус 1. Қалған сандардың барлығын немен жазып отырамыз, коэффициенттерін жазамыз, я? Так, x-тік 4-тікі 1, куб-тікі 4, 6, 4, 1. Қайсын таңдайық? 1, минус 1. Әрине, бұл жерде минус 1-ді таңдағанымыз дұрыс. Бірінші санның өзі түседі, минус 1-ді 1-ге көбейтеміз. Минус 1, оған 4 қосамыз, 3. Минус 1-ді 3-ке көбейтеміз, минус 3. Оған 6 қосамыз, 3. Минус 1-ді 3-ке көбейтеміз, бізде минус 3. Оған 4 қосақ, 1. Минус 1-ді 1-ге көбейтсек, минус 1. Оған 1-ді қосақ, 0. Жақсы, олай болса оқшар, минус 1 бұл біздің шешіміз болады. Қалғандарын жазып аламыз, қалай жазамыз? Бос мүше, x, x квадрат және x куб. Енді осыларды жазып алайық. 1x куб қосылған 3x квадрат қосылған 3x қосылған 1 тең 0. Арғарай жалғастырамыз. Қайтадан Горнер схемасы 1 және минус 1-ге тең. Жалғастырамыз. 1, 3, 3, 1. Так, мына жерге минус 1-ді қойық. 1-дің өзі көбейтеміз минус 1, оған 3 қосамыз 2. Көбейтеміз минус 2, оған 3 қосамыз 1, көбейтеміз минус 1, оған 1-ді қосамыз 0. Так, енді бізде келесі x тең минус 1 деген түбір шықты, қалғандарын жаңа жазамыз. Бос мүше, x, x квадрат. Сонда қалай болады? X квадрат қосылған 2x қосылған 1 тең 0. Арғарай оқшар, бұны арғарай біз немен жалғастырамыз? Бұны біз жалғастырамыз. Жаңа дискриминант бойынша а тең 1, в тең 2, с тең 1. Так, дискриминант тең 4, азайту 4 көбейту 1 көбейту 1 тең 0. Олай болса, x 1 2-нің шешімі минус в бөлінген 2, сонда минус 1. Сонда оқшар, бұл есептің шешімі минус 1. Ден қайтадан 2 шешім бар. Оша минус 1-ден 4 шешім болды ма? Былай айтқан кезде, бұл есептің шешімі минус 1-ге тең. Жақсы, яғни идеясын түсіндіре алдым деп ойлаймын. Енді оқшар, мына есептерді шығарып тастайық. Қазір пауза қоямыз. Сөйтіп алдындағы барлығын схемалардың бәрін әдемі деп жазып аламыз да, сөйтіп мына есептерін шығарып тастаймыз. Және оқшар, келесі шешімдерді алдық. Бұл шешімдер арқылы біз Горнер схемасын түсінікті деп ойлаймын, яғни түсіндіре алдым деп ойлаймын. Жоғарғы дәрежелі теңдеулерді осы Горнер схемасы арқылы шығарған бұл өте тиімді. Сондықтан бұл схеманы қолданғандарыңызды өздеріңіздің бір әдістеріңіз ретінде алсаңыздар болады.
Енді оқшар, егер де осы видео сабақтар ұнаған болса, өздеріңіздің достарыңызбен бөлісіңіздер, және де лайк басып кетіңіздер. Келесі кездескенше, келесі сабаққа жолыққанша сау болыңыздар.